Сонымен әртесіміз Ермекке үлкен рахмет айтамыз. Еділ Қожамбердиевтің де алдағы жоспарларын өздеріңіз тыңдатыңыздар. Сондықтан енді біздің батырлардан алдағы уақытта көп нәтижелер күтеміз. Жалпы қазақстандық кәсіпқой бокстың бүгінде негізі жақсы қаланып келе жатқанын өзіміз де жақсы білеміз. Қанат Ислам бар, Геннадий Головкин бар, осы Бейбіт Шүменов бар, осындай апталдай азаматтардың арқасында кәсіпқой бокста Қазақстанды біраз танып қалғанын білеміз. Міне, Мейіржан Рақымжановтың бұл кәсіпқой бокстағы алғашқы жекпе-жегі, дебют деп айтсақ шатаспаймыз. Сонымен 4 раундқа жоспарланған кездесу, алғашқы раундтардан ақ мынау біздің Мейіржанның әдегенден шабуылға шаба жөнелгенін көрдіңіздер. Әрине, көзсіз шабуылдар емес. Оның қарсыласы Александр Салтыков, тәжірибелі боксшылардың қатарында, тәжірибе болғанда әрине көп жекпе-жектерінде жеңіліс тапқан, десек те әйтеуір бокспен айналысып келе жатқанына біраз уақыттардың жүзі болғанын атай кеткеніміз жөн. Біздің Мейіржанда жалпы әуесқой бокста өзін жақсы танытып жүрген жігіттердің бірі. Бүгін енді осы кәсіпқой бокстағы өзінің дебютін көрсетіп, қазақ боксшылары қалай бокстасу керек екенін бүкіл жанкүйерге дәлелдеуге келген азаматтардың бірі һәм бірегейі. Міне, Мейіржанның шабуылдарына тойтарыс беріп, оған қарымта соққылар жұмсап жатқан Александр Салтыковты да байқауға болады. Бірінші раунд аса қатты соққылармен есте қалмайтыны түсінікті, десек те осының алдында екі кездесуде де алғашқы раундта біраз жігіттер шыдас беріп бір-біріне соққыларын қабылдап қарымта жасап жүретін шығар деген ойда болғанбыз. Дегенмен Ибрагим Ескендір мен Еділ Қожамбердиев әуелгісі бірінші раундта, одан кейінгісі екінші раундта қарсыластарын жер жастандырып тастады. Міне, Мейіржанға өткен соққы. Мінекей тағы да тура бауырдан жасаған Мейіржанның соққысы дөп тимесе де қарсыласына едәуір қиындық тудырғаны белгілі. Мінекей Мейіржан қазір бұрышқа тақап тағы да бір екі соққыны дартып үлгеруге тырысқан, алайда қарсыласы сытылып шығып кетті. Мынау Сергейден кейінгі ресейлік боксшы шығып отырған Александр Салтыков суға түскен қауырсындай Мейіржанның соққыларынан сытылып шығып кетіп жатқанын көріп отырмыз. Оның үстіне өзі де қарсыласына соққыларды дартып үлгеріп жатыр. Міне, қазір есеп айырмасын қапталдағы төрешілерден сұрай қалатын болсақ, онда екеуінің дәрежесі тең секілді. Енді алғашқы раундтан кейінгі демалыстан соң екі боксшы екінші раундта бақсынау үшін қайта шығады. Біз қазір енді Мейіржанның қарсыласа Александр Салтыковтың бұрышын көрсетіп тұр. Иә, Қайырхан, жекпе-жектердің барлығы да уақытынан бұрын аяқталып жатыр ғой. Бәлкім осы жекпе-жек толық 4 раундқа жалғасатын секілді. Өйткені ол Мейіржан үшін де керек. Алғашқы жекпе-жек кәсіпқой бокста сезіну керек. Оның үстіне біраз үзілістен кейін боксқа қайта оралған жағдайы бар. Мейіржан Рақымжановты біз енді әуесқой бокста Қазақстан ұлттық құрама сапында жүргеннен былай жақсы білеміз. Азия чемпионатында жүлдегер атанды. 54 келі салмақ дәрежесінде ел біріншілігінде чемпион атанып жүлдеге ілінген боксшы. Бірақ көрінбей кеткен еді біраз уақыттан бері. Мінекей 31 жаста қазір кәсіпқой боксқа ауысқан екен, шешім қабылдап осындай. Кеш емес пе деп қоямыз, бірақ уақыт көрсетер енді. Уақыт көрсетер. Ал қазір қарсыласының жағдайы белгілі бола бастаған секілді.
4 раунд көреміз бе деген ой болған еді, бірақ қазір Александр Салтыков аяғын сылтып басып орнынан әрең тұрды және бас тартты жекпе-жектен. Сөйтіп Миржан Рахымжанов өзінің алғашқы жекпе-жегінде жеңіске жетті. Кәсіпқой бокстағы сәттілік тілейміз. Бұл екінші жартылай жеңіл салмақ болатын негізі. 58-де 9 келіге дейінгі, бірақ екі боксшы да белгілеген лимиттен асып кеткен екен. Енді қалай дегенде де рейтингтік жекпе-жек қой. Ал Салтыков өзінің 49-шы жекпе-жегінде жеңілді. Жалпы Ермек, бұл жерде Александр Салтыков Миржан Рахымжановпен бокстасуға емес, Астана көруге келген сияқты ғой. Жалпы жаңа шаршалаңға шыққан ресейлік боксшылардың барлығы сондай әсер қалдырды, шынын айтсақ. Серік Әжібаев та, Сергей Белошапкин де және Александр Салтыков та.